12 айдың сұлтаны мұсылмандар үшін ең қасиетті саналатын Рамазан айы мамырдың 16-сы басталады. Бұл шақта ауыз бекітіп, ораза ұстаймын дейтін жандарға қандай ережелерді естен шығармаған жөн? Пітір садақаның биылғы мөлшері қандай болмақ? Саят Ермектің бейне материалында толығырақ. Қазір хижра бойынша 1439 жылы биылғы Рамазан мамырдың 16-сына келіп отыр. Нақтырақ айтсақ, 12 айдың сұлтаны 5 күннен кейін бастау алады. Бұл қасиетті 30 күнде ораза ұстау Алла Тағаланың дені сау, ақыл есі бүтін әр мұсылманға жүктеген 5 парызының бірі. Сондай-ақ дін өкілдерінің сөзінше, қасиетті Рамазанда ораза ұстап ауыз бекіту тек ас пен судан тыйылуды ғана көксемейді. Бұдан бөлек бұл айда әр мұсылман іштей тазарып, иманын түзеп, нәпсісін тыйып, қайырымдылыққа бет бұру шарт. Мұны шариғат талап етеді. Биылғы қасиетті Рамазан айы мен ораза мамырдың 15-і түнде тарауық намазын оқудан бастау алады. Биылғы ораза кестесі мынадай: ауыз бекітуді ниет еткендер Рамазанның алғашқы күні, яғни алдағы сәрсенбіде таңғы сағат 3-тен 18 минут кеткенде сәресін ішіп, кешкі 21:30-да ауыздарын ашулары тиіс. Ал қасиетті айдың соңғы күні маусымның 14-ті болады. Бұл күні сәресі 3:04-те, ал ауызашар кешкі 22:07-де ішіледі. Орташа есеппен сәресі уақыты әр күн сайын жарты минутқа қысқарса, ауызашар уақыты шамамен 1 минутқа ұзарып отырады. Кесенің толық нұсқасын Қызылжар орталық мешітінде немесе мүфтият.кз сайтынан алуға болады. Ауыз бекітіп, Аллахтың сауабын алам дейтін мұсылмандар шариатта жазылған жарғы ережелердің бір шамасын сақтауы тиіс. Ораза уақытында сағыз шайнауға, темекі шегуге, жармен жақын болуға, сүйісуге, тағы ыстық моншаға түсуге рұқсат жоқ. Бұл тыйымдардың тек кейбірі ғана. Ал сілекей жұтуға, тіпті сәл жуынуға тыйым салынбаған. Салқын душқа немесе жаңағындай адам өзінің енді бет қолын жуып немесе душты қабылдамай тұра алмайды, сондықтан да су кіріп кетпейтіндей, аузынан су өтіп кетпейтіндей жағдайда мұрнынан екі жерден, сондай жағдайларда мысал айтқан кезде шариғат рұқсат береді. Бір-екі күн ораза ұстап, шыдай алмай оны бұзу да үлкен күнә. Исламның бастайында ниет етіп ауыз бекіткен жан ауырып қалса, не алыс сапар шексе ғана аузын ашып жіберуге хақылы. Тек қазасын ораза айт тәмам болған соң өтеу міндет. Тағы бір міндет – пітір садақа беру. Мұсылман баласының кембағалдарға болсын, мешітке, қандай жағдайларда болмасын, жаңа өзінің пітір садақасы берілетіні өздеріңізге белгілі. Пітір садақасы былтырғы жылдағы пітір садақасымен биылда бірдей болып тұр. Жан басына шаққанда 300 теңгеден, бірақ жағдайы келмейтін, өзінің жағдайы келмей тұрған кісілер пітір садақасын беру міндет шарт емес. Жағдайы келген мұсылмандар пітір садақасын берсе болады. 5 күннен кейін бастау алатын оразаның алғашқы ауызашарын Қызылжар орталық мешіті береді. Ал қалған 29 күнді теріскейдің ауқаттылары, исламды ұстанатын түрлі диаспора өкілдері мен меценаттар өзара бөліп алған. Алла үйінде ас беретіндер әлдеқашан анықталып қойған. Ал сол ауызашарға келемін дейтіндерге мешіттің есігі айқара ашық. Саят Ермек, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.